Азамат Тұрсынбай туралы 25 факт. Азамат Тұрсынбай Қызылорда қаласында 1998 жылы желтоқсан айының 23 күні дүниеге келген. Ол қазір 26 жаста. Ол қазір Қызылорда қаласында тұрып жатыр. Азамат YouTube каналын 2021 жылы 24 апрельде создавать еткен. Оның каналында 239 мың подписчик бар. Ол ең бірінші видеосын 2021 жылы 2 майда YouTubeқа салды. Азаматтың Зарина атты әйелі бар және оның екі баласы бар: біріншісі ұл, екіншісі қыз. Оның Instagram аккаунтында 116 мың подписчик бар және оның бірінші аккаунтында 1 миллион подписчик болған және 1 миллион болған аккаунтын 300 мыңға сатып жіберген. Ол видеоларын комедия бағытында түсіреді. Ол достарымен 2 апта Таиландқа барған. Азамат «Сыныптас» сериалында кәріс рөлін сомдаған. Ол «Сыныптас» сериалының үшінші сезонына түскісі келмеген, ал төртінші сезонында түспейді. Ол блогер болғысы келген үшін ақша төлеп оқып отырған университетінен шығып кеткен. Ол көп адам бар жерде жүргісі келмейді. Оның TikTok аккаунтында 722 мың подписчик бар. Ол көше көріп және көше заңымен өскен. Анасы ауруханада мейірбике болып жұмыс істеген, ал әкесі полиция қызметкері болған. Маған осы видео ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып кет.